Гонконгта байлар мен кедейлер арасындағы теңсіздік артып барады. Сарапшылардың айтуынша, ол соңғы жарты ғасырдағы ең жоғары көрсеткішке жеткен. Бүгінде елдегі 7,5 миллиондай халықтың 20% кедейлік кебін киіп жүр. Мамандар мұны жылжымайтын мүлік нарығындағы бағаның шарықтауынан көріп отыр. Өйткені бір пәтердің құны жергілікті отбасының орташа жылдық табысынан 17 есеге көп. Бүгінде Гонконг жұртшылығы арасында өте тар бөлмеде тұратын халықты көп кездестіруге болады. Меніңше билік тұрмысы нашар тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету мәселесіне көп көңіл бөлуі тиіс. Гонконгта өмір сүру оңай емес. Пәтер сатып алу тұрмақ күн көрудің өз қиындап кетті.